студенттерді жан жақтылығын дамыту, сонымен қатар студенттік өмірдің жарқын шақтарымен таныстыруға болады. Сонымен қатар бұл белгілі бір активность болғандықтан бұл жерге келіп, дебатқа қатысып, ойына берілген ол студенттердің ойын ашық айтуға, сонымен қатар ішіндегі ойлауға, ойын толықтыруға, сонымен қатар көптеген достар табуға өте жақсы ықпалын келтіреді. Колледждегі дебат ойынының, дебат клубының дамуын бағалайтын болсақ, мен бұл клубты өте активный деп санаймын. Бұл жерде студенттерде көбінесе жиналып, тек қана дебат қана емес, бір бірінің арасында достар тауып, нағыз шын достыққа айналдырғандар да көп. Адам өзінің ойын жаңа ішінде жатқан ойларын өздерін жеке айта алады, яғни басқа адамдармен пікір алмасып, біріншіден өзінің тілдік қорын дамыта алады. Екіншіден дебатта адамдардың бір-біріне деген сыйластығы, бірлестігі ұнайды. Яғни бұл дегеніміз бір ұжым болып жұмыс жасау болып табылады. Бір-бірімізге сыйлап, бір-бірімізге ұжымдық жұмыс жасасақ, осы қоршаған ортада да әлемде де өзіміздің ауызбіршілікті екенімізді дамыта аламыз. 24 hours when you stand next to me, 24 hours, she left her man out.